Еліміздегі теміржол саласында еңбек ететін барлық азаматтардың еңбек құқықтары қорғалып, әлеуметтік жағдайлары жасалған. Бұл туралы Қазақстан теміржол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының жұмыс берушілер мен қызметкерлер өкілдерінің форумында айтылды. Форумда ашқан Қазақстан теміржол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының президенті Асқар Мамин бүгінгі компания қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын жасау бағытында көптеген жұмыстар жасалып жатқанын атап өтті. Олардың ішінде азаматтарды тұрғын үймен қамту, олардың денсаулығын жақсарту және жастардың әлеуметтік жағдайын жасау қарастырылған. Жұмыс берушілер мен кәсіподақтардың арасында осындай үлкен жиналыстар өтіп жатыр. Бұның ең басты маңыздысы бүгінгі күні әлеуметтік саланы қолға алып, мына жұмысшыны қорғау жұмыстарын әрмен қарай жылжыту. Бүгінгі күні ұлттық компанияда 160 мыңнан астам адам еңбек етеді. Олардың 30 мыңға жуығы жастар. Еңбек кодексіне сәйкес барлығы да әлеуметтік жағынан қорғалған. Қазақстан теміржолы мен кәсіподақ арасындағы ұжымдық келісімшарт жұмысшылардың жалақысына күн сайын 10% табыс қосады. Бұл посткеңестік кеңістіктегі елдердің теміржол саласында ең жоғары көрсеткіш. Сондықтан біздің кәсіподақ компанияның барлық шарттарын қолдайды. Қазақстан теміржолы аймақтағы алпауыт компаниялардың бірі. Көрші мемлекеттердің теміржол саласындағы әлеуметтік саясатымен салыстырғанда біздегі ұжымдық келісімшарт ең үздігі саналады екен. Жандос Жұмабек, Қанат Әбілдин, Астана.